Kazakistan'da mesela көп өңірге барасың ғой. Мен өзімнің саламнан айтайын. Қаншама мешітке бардым. Мен батыста, шығыста, солтүстікте көп жерде қызметте отқан жігіттер, оңтүстіктің жігіттері ше. Иә. Сосын Қазақстандағы мен деген жақсы кәсіпкерлер де сол жақтан да. Иә. Сосын мен кеше өткенде Жетісайға барған кезде сұрадым. Жетісайдың жігіттерін жүрдім, сол айттым. Мен бүгін полный сіздерді бақылауға келдім дедім да. Қойшы дейді, неге не жейсіңдер дедім ғой. Не жейсіңдер сендер? Тау осындайсыңдар, не жейсіңдер дедім. Сендер жеген порциямен жеймін дедім да. Пельменсіңдер, пельмен жеймін. Оны аударып жеу керек болса, аударып жеймін да. Сен не жейсіңдер деп атында, өйткені Алланың қалауы мысалға да көп жақсылықтар да сол кісілердің есіне келді. Енді басқалар да бітіріп жатыр ғой. Жалпы айтып жатырмын да, мен өзім айналам сондай ма әлде. Сөйтсем олардан сұрап жатырмын, неге десем, бізде жастайымыздан егінген жұмысқа, еңбекқорлыққа өсіреді дейді де, тәрбиелейді дейді ше. Біз жастайымыздан пісеміз дейді де, ақша табу керек деген нәрсемен ше. Сол уже біздің 16-17 жасқа жеткен кезде атып шығады дейді ғой мына жақтан ше. Уже біреудің қолында сен істегің келмейді дейді, өзіңше бірдеңе істеуің керек дейді де. Сөйтсем бұның сырын бүйтіп айналып келсем солай деп айтып жатыр да. Бізді жастайымыздан андай әбеттен кейін ұйқы деген жоқ дейді, давай мақтаға су деп айтады дейді ше. Кетесің дейді, ана аяққа кетпенді алып мақтаға су жіберу керек дейді де, күн деген шақыр айтып тұрады дейді. Таң атты оятып жібереді дейді, таңғы су жаңағы не қауынға деп айтады дейді. Или малға деп кете бересің дейді. Сол нәрсенің жемісін көріп жатыр да балалар мысалға да. Еңбекқорлық қой, еңбекқорлық. Балаңды аясаң аяма деген осы міне.